Құрметті оқырман, менің арнама қош келдіңіз. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Менің тағдырым туралы оқып отырған кейбіреулер айыптар, жазғырып тілер. Бірақ өмір деген адамның қалағандай бола бермейді екен. Сондықтан ішіме сыймаған жағдайды бөлісуге жөн көрдім. Мен онымен 20 жасымда таныстым. Ол кезде ауылдағы дүкенде сатушы болып жұмыс жасайтынмын. Жақсы көзіммен қиыла қарап, сауда жасайтын ағайды жақсы көріп қаламын деп басында ойламадым да. Ол менен 16 жас үлкен еді. Жанұясымен басқа ауылдан көшіп келгенін өз аузынан естідім. Сонда да болса жүрегімде тұңғыш рет ер азаматқа деген ерекше сезімім оянды. Жүрекке әмір жүрмейді дейді ғой. Мен оны шексіз сүйдім. Өзіме деген ерекше жылулық пен сүйіспеншілікті сол адамның жүрегінен таптым. Алғашында тығылып, ешкімге білдірмей кездесіп жүрдік. Көзсіз махаббат деген осы шығар сірә. Мен әкесіз өстім. 12 жасқа толғанымда әкем о дүниелік болған. Жалғыз анам әпкем екеумізді ештеңеден тарықтырмаймын деп тыраштанды. Әкенің ер адамның мейірімін аңса өстім-ау деп ойлаймын. Сөйтіп жүріп сол адамнан жүкті болғанымды білдім. 6 айға дейін ішім білінбеді. Жастығым шығар, өзімде алаңдамай жүре беріппін. Ішімнің үлкейіп келе жатқанын байқағанда ғана әпкеме айттым. Ол тұпсалап анама жеткізді. Алғашында анам қатты қайғырды. Реніштен ауыр сөздер айтты. Бірақ көндіккені болар, елдің бетіне қалай қараймын, нағашыларыңа бар деп мені алыс ауылдағы туыстарыма апарып тастады. Олар менің келгеніме қуана қойған жоқ. Ұятты болып келіп жатқан анамды кейбірі жақтырсын. Бәрі маған ауыр қылмыс жасаған адамдай қарады. Бірақ шешем үшін амалсыз көнген болуым керек, мені алып қалды. Әйтсе де қызымды босанар кезде өз ауылыма оралдым. Қызымның әкесі мені ауруханадан шығарып аларда бірге болды. Сөйтіп күнде кешкілік келіп көмектесіп тұрды. Соғым сойса да жарты етін беріп, бізге екінші жанұясындай қараласты. Бір ауылда тұрдық. Біздің үй ауылдың шетінде, олар ортасында тұратын. Кейде көшеден ол кісінің әйелін көріп қаламын. Қарауға дәтім шыдамай, теріс айналамын. Ол кісі де сұңғыла адам болуы керек. Менің бетімнен алып, не анамен айқайласып көрген емес. Әпке жездем анамен бірге тұратын еді. Біз келген соң бір жұмадан кейін бала-шағасымен пәтерге бөлек шықты. Жездем ұятсыз балдызымен тұрғысы келмепті. Анам байғыз ұрысып, сөйлеп алады. Содан соң жылайды. Сосын қайтадан басылып мені жұбатады. Әйтеуір анам мені тағдырдың талқысына тастаған жоқ. Ауырсам басымнан сүйеді, қызымды да балапаным деп бауырына басты. Бірақ біз тұтқындағы адамдардай өмір сүрдік. Тумаларымыздың бәрі бізден теріс айналды. Әсіресе анама ауыр тиді. Күнді сыртқа шығуға ел жұрттан ұяламыз. Кешкілік қараңғы түссе анам үйді айналып келіп, дариғаш, адам аяғы басылған-ау деймін, баланы алып шық деп сыбырлайды. Мен бөпені орап алып шығамын. Сөйтіп бейкүнә сәбиімді таза ауамен танысқандай боламын. Дүниеге әкелген сәбидің үшін өзіңнен өзі ұялу, айналадан қымсыңдап өмір сүрудің нағыз азап екен мен де сонда түсіндім. Әйтеуір оңай болған жоқ. Үлкен қызым 2-ден асқан шақта сүйген адаммен жасырын кездесуімді қайта бастадым. Сезім еркіме қаратпады. Оны жақсы көргенім соншалық, оның әрбір сөзінің алдында дәрменсіз болдым. Алайда бұл жасырын кездесуіміздің соңы тағы да көңілсіз аяқталды. Мен 2-ші рет ана болатынымды білдім. Бірден баланы алдыртып тастамасақ болып тастай бекіндім. Бірақ ол маған саған үйленемін, баланы алдыртпа деп кесіп айтты. Ауыл елдің сөзінен қашып мені Оралда тұратын апамның үйіне кеп тастады. Олар менде туысымдай араластым.
Сөйтіп екінші қызым жарық дүние есігін ашты. Әкелері келіп, 2 бөлмелі үйді 4 айға жалдап, қаражатын тастап ауылына кетті. Мен 2 қызымды құшақтап, оны күтіп қала бердім. Содан жаңа жыл мерекесіне келгенде одан қашан қосыламыз деп сұрадым. Ол көпіртіктеп, қипалақтап, ренжеме, мен отбасымды тастай алмаймын деп қарап тұр. Онда неге өтірік айтасың? Сен маған үйленемін дегесін екінші қызымды дүниеге әкелдім ғой дедім. Сенің өзгеге біреуге кеткеніңді қаламаймын. Сондықтан солай айттым деп жауап берді. Сол күні біз ренжісіп қоштастық. Ол сол кеткеннен көпке дейін оралмады. Біраз уақыттан соң қайтып келді. Үндеместен кіргіздім. Үйлену жайлы әңгіме айтылған жоқ. Бәлкім менің орнымда өзінің дегеніне жетпей қоймайтын адам болса, басқаша болар ма еді деп те ойлаймын. Өзінің кінәсін жеңілдеткісі келгені болар. Саған басына баспана алып берейін, 2 қызыңмен қайда барасың деп жатақханадан 1 бөлме сатып алып берді. Ақшасын төлеп, мені колледжде сырттай оқытты. Қолыма қоматты қаражат беріп, бизнесіңді аш, ешкімге тәуелді болма деп, қыздарыма мұқтаждық көрмесін деп қамқорлығын көрсетті. Ол үнемі ауылда, қалаға іссапармен келген кездерде ғана соғады. Сөйтіп 2 жылдай уақыт өтті. Бірақ мен мағынасыз кездесулерден шаршадым. Оның келгеніне қыздарыммен қатты қуанамын, бірақ шығарып салу қиын еді. Ол кетерде бәріміздің көңіл күйіміз түсіп, бір түрлі болып қаламыз. Сондықтан енді бұлай кездеспей-ақ қояйық, сен өз отбасыңмен бол дедім. Сөйтіп біздің романтикаға толы кездесулерімізге нүкте қойылғандай еді. Қазір 1 жылда 1-2 рет қана сөйлесеміз. Онда да 10-15 минутқа ғана. Менің қатты қорқатыным өсіп қалған қыздарымның қойған сұрақтарына қалай жауап бередім деген ой. Мама, сен біздің папамызға күйеуге шықпасан, біз қалай пайда болдық десе демекпін деп тұла бойым бір ысынып, бір суынады. Психологиялық бағыттағы кітаптарды ақтарып, өсіп келе жатқан қыздарымен ашық әңгіме өткізуге де дайындалып жүрмін. Әрине, әдемі сезімнің құлы болып, оң босағада 2 қызымды құшақтап отырып, қалғаныма налимын. Ақ көйлек киіп, анамның ақ батасын алып, сүйген адаммен қол ұстасып, ақ босағадан аттауға менің де қақым бар еді. Бірақ өмірде адамның өзі ойлағандай бола бермейді екен. Кім не десе де қиналғаныммен ешқашан мойымадым. Ең бастысы менің сезімім шынайы, таза. Мен оны әлі күнге дейін лайлаған емеспін. Өмірімнің соңына дейін лайламаймын да. Ол кісі үшін жауап бере алмаймын. Өйткені кейде менің жастығымды пайдаланғысы келген ғой деген ойларда келеді. Бірақ ел жұртқа жаманатты болып, дүниеге әкелген қыздарым менің жүрегімде бүршік жарған әдемі сезімнің гүлдері сықылды. Ол кісіге егер қайта айналып келсе, мен тағы да қарсылық білдіре алмас едім. Сіз не дейсіз, оқырман?